Өңірде эпидахуал тұрақталған жоқ. Ақтөбеде әлі де болса қызыл аймақтардың қатарында. Өткен тәулікте тағы 125 адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Мамандардың айтуынша, қатерлі індетке шалдыққандардың дені 40 жасқа дейінгі азаматтар. Коронавирус инфекциясына шалдыққандардың көпшілігі қала тұрғындары. Қобда, Храмтау, Мұғалжар аудандарында да төсек тартып жатқандар көп. Өткен тәулікте қауіпті вирус 125 адамның бойынан табылды. Оның 60% аурудың симптомды түріне шалдыққан. Бір күнде 5 мұғалім, 7 оқушы және балабақшаға баратын 4 бүлдіршіннің ПТР талдауы расталып отыр. Ең ауру көп тіркеліп отырған жас аралығы ол 30-39 жас болды. Қалып отыр, барлығы 285 жағдай тіркелді. 14 жасқа дейінгі балалар арасында 180 жағдай тіркелді. Бұларды айтып отыр керек, бұл жас аралығында да ауру көрсеткіші көбейіп отыр. Соңғы 5 күндікте 21 сәуір, 25 сәуір аралығында көбейу саны орташа көрсеткіші 1.066 құрады. Ауыршаңдық көрсеткіші 87.4 құрады. Жалпы пандемия басталғалы облыста 8708 адам коронавирустың құрығына ілінген. Осы індеттен 84 ақтөбелік көз жұмды. Бүгінгі күні облыстағы инфекциялық стационарларда 750 адам ем алуда. Оның 7-і бала. Реанимацияда бізде 50 науқас, қалада 42 науқас, аудандарда 8. Жасанды өкпе желдеткіште бізде 7 адам. Неинвазивтік жасанды өкпе желдеткіште 25 адам. Карантиндік стационарларда бізде 16 адам жатқызылды. Үйдің карантинінде бізде 4685 адам. Инфекциялық кереует саны бүгін бізде 1325, соның ішінде 139 жансақтар реанимациялық кереуеттер. Инфекциялық кереует жүктемесі бізде 56.6%. Реанимациялық кереует жүктемесі 36%. Резервте бізде 2278 кереует бар. Індетті жеңудің жалғыз жолы вакцинация дейді мамандар. Бүгінгі таңда 38 мыңнан астам ақтөбелік Спутник V екпесін салдырған. Күні кеше өңірге ресейлік препараттың тағы 14800 дозасы жеткізілді. Сондай-ақ отандық Казвак вакцинасының 2000 дозасы әкелінді. Хаят Вакс деген вакцина, бұл Қытайдан шығарылған вакцина, Синофарм деген. 30-шы сәуір күні бізге 22 мың партия келеді, жаңағы 11 мың бірінші компонент, екінші компонент 11 мың. Бірақ бұл жаңағы группа компания Самұрық Қазынаға солардың жұмыс жасайтын адамдарға егіледі. Ол жаңағы Ақтөбе мұнай газ, нефтяной жаңағы компаниялар осы біздің Ақтөбе облысымыздағы. Бірінші сол кісілерден бастаймыз, жаңағы организованный коллективтерден. Сосын ары қарай бізге де бұл жеткізіледі. Иә, аурудың алдын алу өз қолымызда, сондықтан дәрігерлер сақтық шараларына салғырт қарамауды сұрайды. Бетперде тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтаңыз. Қажеттілік болмаса, көпшілік жерлерге барудан бас тартқан жөн. Елдос Есенболұлы, Күлдана Абайқызы, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.